қылышын сүйретіп, қыс келді. Елімізде ауа райының күрт салқындауына байланысты мектептер мен колледждерде уақытша сабақ тоқтатылды. Алайда белгіленген норма бар. Ерде ауа температурасы минус 25 градустан төмен, және желдің жылдамдығы 2 метр секундына жылдамдықтан жоғары болатын болса, 1 мен 4-ші класстың оқушыларына сабақ процесс тоқтатылады. Ал егерде ауа температурасы 27 градустан төмен, және желдің жылдамдығы 2 метр секундына болатын болса, ол 9-ші классқа дейін оқу процесі тоқтатылады. Ал ауа температурасы 30 градустан төмен, және желдің жылдамдығы 2 метр секундына болатын болса, 1 мен 11-ші класстың арасындағы білім беру процесі, оқу процесі толығымен тоқтатылады. Және колледж оқушыларының да 1-2 курс студенттеріне де оқу процесі тоқтатылады.